Қызылорда облысында офтальмохирургия орталығы ашылды. 55 науқасқа арналған медициналық нысан заманауи қондырғылармен жабдықталған. Арнайы оқытылған білікті мамандар жанары су қараңғы болып қалған науқастарға көру мүмкіндігін сыйлай алады. Аймақ бойынша скрининг нәтижесінде 1200 тұрғыннан глаукома табылды. Өткен жылы жанарына сәуле іздеген жандардың 36%-на ғана операция жасалған. Сондай-ақ катарактаға шалдыққан науқастардың саны да артқан. Жылына офтальмохирургия орталығында 2000-ға шейін көз ауруларына, әртүрлі көз ауруларына ота жасау жоспарлануда. Қазіргі таңда біз 1100-1200 ота жасаймыз. Мынау офтальмохирургия орталығы ашылғаннан кейін біз оны 1,5 есе көбейтеміз деп ойлаймын.